Уақыт өткен сайын үйдің төбелері қарайып, кірлейді, шаң басады. Одан кейін жиі жөндеу жұмыстарын талап етеді. Әсіресе жоғары қабатта тұратын көршілеріңізден су кетіп, бөлмеңізді басып кетсе өкінішті. Ал кейде жаңа баспаналар бірнеше жылдан кейін отырып, қабырғалары мен төбелері жарыла бастайды. Армысыздар, эфирде құрылыс жобасы және мен Хасен Молдабаев. Жыл сайын төбені ақтау жұмысынан қалай арылуға болады? Бағалы әрі сапалы көрінетін мынандай аспалы төбелердің кемшіліктері мен артықшылықтары туралы бүгінгі хабарымызда. Бүгінде көпшілік өз пәтерлерін өзгелерден ерекше көркем етіп өзгерткісі келеді. Қонақ бөлменің төбесінде жұлдыздарды көргісі келсе, ас бөлмеде гүлдердің бейнесін немесе атақты суретшілердің туындыларын салып қояды. Мұның барлығы аспалы төбелердің арқасында іске асуы мүмкін. Заманауи технологиялардың көмегімен кез келген үйдің төбесін кенепке айналдырып, қиялыңыздағы суреттерді дизайнерлердің көмегімен бейнелеуге болады. Аспалы төбелер құрылыс саласында бұрыннан бері қолданылып келе жатқан технология. Алайда баспана иесі бөлмелерінің төбелерін осылайша көркемдегісі келсе, істі өз қолдарыңызға емес, кәсіби жұмысшыларға тапсырған жөн. Бір қарағаннан орнатылуы оңай көрінгенмен, аспалы технологияны монтаждау кезінде білікті мамандардың білімі қажет болады. Процесс установки монтажа. Жалпы аспалы төбелерді орнату үрдісі қиын емес, алайда жұмысты тиянақты әрі дұрыс жасай білген жөн. Кәсіби мамандар бұл іспен жиі айналысатындықтан монтаждауды тез арада бітіреді. Мысалы, 20 шаршы метр бөлмеге аспалы технологияны орнатуға шамамен 2 сағат уақыт қажет болады. Ал егер өзіңіз бекітемін десеңіз, бұл жұмыс ұзаққа созылуы мүмкін. Сондай-ақ, бірден қолыңыздан келетініне ешкім кепілі бола алмайды. Бірнеше сағаттың ішінде мамандар алдымен негізгі төбелерде технология бекітілетін жерлерді белгілеп алады. Бұдан кейін қаптаманың ішіндегі жаңа материалды ыстық температура бөлетін құрылғы арқылы жылытып алады. Содан кейін керет. Кейін клипс қысқыштармен аспалы технологияны багетке бекітеді. Айтпақшы, мамандардың айтуынша аспалы төбелер нарықта кездесетін материалдардың ең тиімдісі. Тек оны орнататын кәсіби мамандарды таңдағаныңыз жөн. Өйткені сапасыз өнімге кезіксеңіз, денсаулығыңызға да қауіп төндіріп алуыңыз әбден мүмкін. Пластикті қыздырғанда жағымсыз иіс шығады. Ал одан адамның аллергиясы пайда болады. Егер технология дұрыс орнатылмаса, ол компанияның тауарға беретін кепілдендірілген мерзіміне жетпей бұзылуы мүмкін. Аспалы төбелер осында өндіріледі. Мұнда тек экологиялық таза материалдар қолданылады. Оларды алдын ала өлшеп алып, кесет. Кейін материалды цехтарда өңдеп, өзара жабыстырады. Ең соңында ол аспалы төбе болып, пәтерге орнатылады. Изначально до того, как поступит, допустим, материал. Біздің қолымызға түспес бұрын материалдың өлшемдері белгіленіп алады. Барлық параметрлер арнайы компьютерлік бағдарлама арқылы анықталып бекітіледі. Кейін аспалы төбенің барлық өлшемдері көрсетілген қағаз материал керуші маманның қолына беріледі. Арнайы пластикті созатын құрылғының үстінде технология керіледі. Оның түсі де өлшемдері де осы жерде боялып жасалады. Ал жабыстыру үрдісі мынандай төсенішті жасалады. Мұнда технология мықтылап бекітіледі. Біріншіден, материалды жуып шаю қиындық туғызбайды. Екіншіден, оның өзі пәтеріңізді түрлі ұсақ апатты жағдайлардан қорғай алады. Мәселен, жоғарыда тұратын көршіңізден үйінен су кетсе, ол ылғалды ұстап тұрады. Бывают случаи, когда соседи. Кейде төбелеріңізден көршілердің суы ағып жатып, келеңсіздіктер орын алады. Ал аспалы төбелер судың көп мөлшерін ұстап тұра алады. Барлық ылғал бір жерге жиналып, шар түседі. Кейін пәтер иелері бізді шақыртады. Біз өз кезеңімізде арнайы термошеңбердің көмегімен жиналған суды сорып аламыз. Аспалы төбелерді орнатушылардың көмегіне жүгінушілер қатары көп. Солардың бірі тісемдеу клиникасын басқарушы Омар Чаушоглы. Оның иелігіндегі мекемеде аспалы төбелердің тұрғанына бірнеше жыл болған. Тазалықты сақтағанға да ыңғайлы, клиниканың интерьеріне де үйлесімді, дейді басшы. Санитарлық, гигиеналық жағынан өте ыңғайлы болады. Неге дегенде бұны бізде санпи деген бар ғой. Санпи деген өте жақсы бұны адабрет етеді. Бұның тазалығы ең басында, мына екі жыл болды, екі жыл болды, бізде осы төбе тұр.
ең бірінші салған өзі осылай жыртылап тұрған сол түрі әлі осы күнге дейін бізде сақталып тұр. Мамандардың айтуынша, аспалы төбелерді тазалап ұстау шынымен де өте оңай. Ең бастысы оларды бұзып алмас үшін қауіпсіздіктің негізгі талаптарын сақтап отыру керек. Плюс натяжного потолка заключается в том, что он долговечный. Аспалы төбелердің басты артықшылығы олардың ұзақ мерзімділігі. Бұл технологияны пайдалану мерзіміне 10 жылға кепілдік береміз. Ал негізінен олар 20-30 жыл қызмет ете алады. Бұл қарапайым гипсокартондарға қарағанда әлдеқайда тиімді материал. Ал кемшіліктеріне келетін болсақ, бұл өте нәзік зат. Егер ұқыпты ұстамасаңыз, тиянақты тазаламасаңыз, сындырып алуыңыз мүмкін. Сондықтан оның шаңын сүрткенде жай шүперек алып тазалаған жөн. Бұл технологияны негізгі төбеден 3 сантиметрге ғана төмен орната аламыз. 10 шаршы метр материалға салмақ түссе, ол 1 сантиметрге дейін салбырауы мүмкін. Алайда бұл иілу бір қарағаннан көзге түсе қоймайды. Ал аспалы төбелердің беріктігіне ғаламтор беттерін ақтарсаңыз, көз жеткізе аласыз. Мысалы, мына 4 жігіт технологияның үстіне 100 келі салмақ салып, оның беріктігін сынауға бел буған. Осылайша бір центнер қиыршық тас көтере алатын аспалы төбелер көршілеріңізден аққан суды да оңай көтеретініне сенуге болады. Сондай-ақ арнайы мамандар сорып алған су тұрған жердің суреті де, пішіні де бұзылмайды. Уход на натяжной потолок не требует никакого. Оған көп шаң түспейді. 3 жылда құрғақ шүберекпен бір сүртіп отырсаңыз да жеткілікті. Спирті жоқ, тазартқыш құралды пайдаланғаныңыз жөн. Материал өте жұқа, бар жоғы 18 мм. Оның 1 шаршы метрі 100 литр суды көтер алады. Сонда барлық технологияның қаншалықты берік екендігін есептей беріңіз. Таңдауға келетін болсақ, оның сан алуан түрлері бар. Мұнда қалтаңыздың қалыңдығы мен талғамыңызға байланысты кез келген төбені таңдай аласыз. Натяжных потолков очень много. Аспалы төбелердің түрлері өте көп. Лак жағылған, күңгірт құрылымды, фактуралы түрлері бар. Түрлі түстілерін таңдаймын десеңіз, нарықта олардың 120-ға жуық реңктері бар. Әрі тапсырыс берушінің талғамына байланысты орнатамыз. Осыдан 5-8 жыл бұрын көпшілік хай-тек стилін таңдайтын, ал бүгінде халықтың басым бөлігі классикаға бет бұрған, сондықтан күңгірт сатин төбелерді орнатқылары келеді. Күңгірт немесе жылтыраған аспалы төбелердің айырмашылығы қандай дерсіз? Жылтырап тұратын технология бөлмені кең етіп көрсетеді. Ал оның түсі тұнық болған сайын, кескінделетін кеңістік ұлғая түседі. Бүгінде аспалы төбелерге деген сұраныс артқан, оның үстіне бұрынғыға қарағанда технологияның бағасы да арзандады. Қазір олар әр тұрғын үшін қолжетімді десек те болады. Сондай-ақ аспалы төбелер ұзақ мерзім қызмет ететіндігімен ерекше. Әдетте жаңа баспанаға қоныстанған тұрғындар бірнеше жылдан кейін қабырғалары мен төбелерінің жарылып кеткеніне шағымданады. Ал аспалы төбелердің ешбір жерінде жарықтар пайда болмайды. Аспалы шамдардың кемшіліктері де жоқ емес. Мәселен, оны орнату кезінде жарық беруші шамдардың қуатын азайтып қоюға тура келеді. Әйтпесе, шамдардың маңында сарғыш жиек пайда болады. Аспалы шамдарға кигізілетін қалпақтарда жылуды аз өткізуі тиіс. Оларды да төбемен жанаспайтында етіп орналастыру керек. Ал технологияны ас бөлмеге орнатамын десеңіз, ас пісіретін плиткалардан алшақ салдырған жөн. Егер бұл қарапайым ережені сақтамасаңыз, ыстық бу бөлінетін жердің төбесі уақыт өте түсін өзгертуі мүмкін. Мынандай аспалы төбелердің құны арзан болмаса да, олардың артықшылықтары кемшіліктерінен басым екенін ұмытпаңыз. Біріншіден, құрылымды орнатуға аз уақыт кетеді. Екіншіден, бұл мүлкіңізді судан құтқарудың амалы. Мәселен, күтпеген жерден көршілеріңізден су кетсе, жиһаздарыңыз бен заттарыңыз аман қалады. Үшіншіден, аспалы төбелер кез келген интерьермен үйлесіп, түрлі стильдерге жараса береді. Эфирде болған құрылыс жобасы және мен Хасен Молдабаев. Хабарымыздың электрондық нұсқасын 24kz сайтынан көре аласыздар. Келесі жүздескенше.